Қайырлы күн оқырмандар, бүгін самсаға арналған қатпарлық қамырдың жаюдың әдіс-тәсілімен бөлісетін боламын. Ол үшін видеоны соңына дейін мұқият қарап шығыңыз. Ең алдымен ыдысымызға жылы су, тұз және де 2 жұмыртқамыз салып араластырып аламыз. Осы қоспамызға ұнды аз-аздан сала отырып, жүп-жұмсақ қылып қамыр илеп дайындап шығамыз. Ұнды алдын ала електен өткізіп дайындап алдым. Міне қамырда дайын болып қалды. Осы қамырды 2 бөлікке бөліп аламыз. Және де бір-бірлеп ала отырып, тағы да жақсылап ұн қосып илеп шығамыз. Жақсылап тығыздап илеп алған соң, үстін пищевой пленкамен жауып, 15 минутқа тындыруға қоямыз. Осы дайын болған қамырымызды бір бөлігін алып, ең алдымен үстінен ұнымызды қосамыз және де қолымызбен басу арқылы, содан соң оқтаудың көмегімен жақсылап тым жұқа қылмай жайып аламыз. Міне қамырдың бірінші бөлігі де дайын болып қалды. Тым жұқа да емес, қалың да емес, орташа мантыға немесе жаймаға илеген қамырдай болып шықты. Осы қамырымыздың бірінші бөлігін алып қоямыз. Және де қамырдың екінші бөлігін дәл жаңағыдай үстінен ең алдымен басып, жаюға кірісеміз. Қамырдың екінші бөлігі де дайын болды. Және де осы қамырды жайып жатқан кезде сары майды ыдысқа ертіп алдым. Соны қамырдың бір бөлігіне
үстіне құйып қолымыздың көмегімен сары майды жағып шығамыз. Және де сары май сәл қатқанша күтеміз. Содан соң үстіне қамырдың екінші бөлігін жаямыз. Барлығын келтіріп орналастырып алған соң жаңағы сары майдың екінші бөлігін үстіне құйып, тағы да қолымыздың көмегімен жағып шығамыз. Және де дәл жаңағыдай сары май сәл қатқанша күтеміз. Содан соң қамырдың бір шетінен ала отырып, бастап орап шығамыз. Сары майды қатырып алу себебі осылай орап жатқанда шетінен сары май ағып кетуі мүмкін. Сол үшін осылай қатырып аламыз. Және де қамырды шетінен бастап орап шығамыз. Содан соң тоңазытқышқа 1 сағат көлемде қатыруға қалдырамыз.